2024 жылдан бастап міндетті автосақтандыру құны өзгереді. Енді сақтандыру құнына көлік құралын тіркеу аймағындағы жолдардың апаттылығы әсер ететін болады. Өңірде жол көлік оқиғалары неғұрлым аз болса, сақтандыру компаниясы соғұрлым аз төлемдер төлейді. Тиісінше сақтандыру тарифі де соғұрлым аз болу керек. Салыстырар болса, қазір сақтандыру сыйлықақысының мөлшерін анықтаған кезде жүргізушінің жасы мен көлік жүргізу тәжірибесі, автокөліктің типі, оны пайдалану мерзімі, автокөлікті тіркеу аймағы және жүргізушінің апаттық жағдайы ескеріледі. Автокөлік иесінің тәртібі үшін жеңілдіктер немесе үстемақылар қарастырылған. Сақтандыру нарығы сарапшыларының деректері бойынша бүгінде Алматыда міндетті автосақтандырудың орташа құны 20 000 теңге, ал Түркістан облысында 6 000 теңгені құрайды. Қазақстан бойынша полистің орташа құны 13 000 теңге шамасында. Мысалы, егер жүргізуші 25 жастан кіші болса, және оның жүргізу тәжірибесі 2 жылдан аз болса, онда базалық сақтандыру сыйлықақысына 1.1 коэффициенті қолданылады. Еңбек өтілі 2 жылдан аса 1.5 коэффициенті қолданылады. Сақтандыру құнына сақтандыру классы да әсер етеді. Негізінен коэффициент М классы үшін 2.145-тен 13-ші класс үшін 0.15-ке дейін төмендейді. Жүргізуші классы, егер сақтандыру жағдайлары болмаса, ең төменгі деңгейден бастап жыл сайын жоғарылап отырады. Ал сақтандыру жағдай орын алған сайын төмендей береді. Сарапшылардың есептеуінше, осы жылдың басында көлік құралы иесінің азаматтық құқықтық жауапкершілігін міндетті сақтандыру бойынша орташа төлем 500 000 теңгеден асқан. Алайда егер автомобильдің амортизациясын ескерер болсақ, нақты зиян әлдеқайда көп. Жыл сайын Қазақстанда 100 000-ға жуық жол көлік оқиғасы тіркеледі. Яғни мәселе кем дегенде 200 000 автокөлік иесіне әсер етуі мүмкін. Осы жылдың қазан айында агенттік 2024 жылға арналған түзету коэффициенттерін бекітті. Олар көлік құралын тіркеудің әрбір өңіріне қолданылатын болады. Бұл коэффициенттер жыл сайын бірыңғай сақтандыру дерекқорында автоматтандырылған есептеу арқылы анықталатын болады. Бұл ретте барлық қолданыстағы өзге де критерийлер, оның ішінде көлік жүргізу тарихы да сақталады. Автокөлікті сақтандыру құнын анықтаудың жаңа тәртібі көлік құралын тіркеу аймағының параметрін, аймақтың апаттылығына байланысты оларға түзету коэффициенттерін қолдану арқылы түзетуді көздейді. Еліміздің 11 өңірінде автосақтандыру құнының төмендеуі күтілуде. Мысалы, Алматыда сақтандыру 18%-ға, Атырау облысында 29%-ға арзандайды. Сондай-ақ, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарында сақтандыру бағасының төмендеуі күтілуде. Бірақ елдің 7 аймағының автокөлік иелері бағаның көтерілуіне дайын болу керек. Мысалы, Астанада 5%-ға, Шымкентте 9%-ға қымбаттайды. Ал Қарағанды және Ұлытау облыстарында баға өзгеріссіз қалады. Бұл тәсіл автосақтандырудың әділ құнын қамтамасыз етуге бағытталған және сыйақыларды уақытылы жаңартуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ, белгілі бір аймақтың шағымына байланысты көлік құралы иесінің азаматтық құқықтық жауапкершілігін міндетті сақтандыру бойынша құнның жыл сайын өзгеретіні күтілуде. Сақтандыру ұйымдары жылына бір рет түзету коэффициенттерін 10%-ға ұлғайтуға немесе азайтуға құқылы. Бұдан бөлек, келесі жылдан бастап елімізде Еуро хаттаманың көмегімен жол көлік оқиғаларын рәсімдеудің жеңілдетілген жүйесі жұмыс істей бастайды. Осылайша автокөлік жүргізушілері бірінші күннен бастап электронды түрде құжат жасауға мүмкіндік алады. Қосымша арқылы цифрлық құжаттар, фото мен видео қоса берілетін биометриялық сәйкестендірумен тиісті ұйымға сақтандыру төлемін алуға өтінім беруге болады. Апатты рәсімдеу жол көлік оқиғасына қатысушылар қандай сақтандыру компаниясында сақтандырылғанына қарамастан, бірыңғай сақтандыру деректер базасының мобильдік қосымшасын пайдалану арқылы жүзеге асырылады. Еуро хаттаманың негізгі шарттары: сақтандыру жағдайын полицияны шақырмай және сотқа жүгінбей рәсімдеу, залал сомасы 100 айлық есептік көрсеткішке дейін, жол көлік оқиғасына қатысушылардың арасында кінәлі мен жәбірленушіні анықтауда келіспеушіліктердің болмауы, үшінші тұлғалардың денсаулығы мен мүлкіне зиян келмеуі қажет.